геноцид деген атауды ең алғаш 2017 жылы лекциямда пайдаландым соны жариялай салғаннан кейін президент аппаратынан үш жігіт шауып келді сен геноцидті пайдалансаң болмайды дейді неге екі елдің достығын білдіреді дейді ей э, сұмырайлар ана жақта жүз мыңдап бауырларымызды қамаса өлтіріп жатса аңыратып отбасын екіге айырып жатса нақақ соттап жатса өлтіріп мәйітін бермей жатса өлтірісі белгісіз көрсетпей қамап жатса ол екі елдің достығы бұзылмай дегенде, мен боны геноцид деп атай қойсам бұзыла ма екен деймін ғой сөйтсем анау келгеннің бастығы орыс тілді неме дым қақпайды қазақша Ө, ол жаңағы әйтеуір ыңқылдап мыңқылдап орысшасын оттайды кеп оны екінші сұмырай аударады қазақшаға маған сөйтіп мына олар мені кезіккенде өздерінше шақырып ана ә, төле би бауманның қиылысында мен көтерілгенде бір тарым дей ма бірдеңе деген кафеде кезігіп сол жерде мені өздерінше қонақ сөйлеген сөйлегені ғой сонда геноцид деп пайдаланба деген соны қайсы азаттыққа бір сұхбат бергенімде да айттым одан францияның лемонде газеті серікжан бұны геноцид деп атайды деп жариялады одан кейін азаттықта да тұр геноцид деген сөзді пайдаланғаным үшін анау президент аппаратына дейін ыршып кеткен енді құдайдың құдіретін қара кеше англия үкіметі шыңжаңдағы яғни шығыс түркістандағы Ә, түркі халықтарда жасалып жатқан қорлық зорлық ә, жалпы беттік қамау жаппай тұтқындауды геноцид деп атады міне бұл төртінші мемлекет дүние жүзінде өстіп геноцид деп атады англияның енді ықпалын білесіздер әлемде өте ықпалды елдердің біреусі ә, осы төртінші мемлекет болып геноцид деп атады енді ары қарай бұл ә, қытайдың қазақтарға тағы басқа түркі халықтарда жасап жатқан бұл геноцидін айыптаған елдің саны төртке жетті бұл енді жақсы құбылыс жақсы құбылыс бірақ енді осыны 2021 жылдың міне сәуірінде төрт мемлекет мойындап геноцид деп атады ал біз бұны осыдан төрт жыл бұрын 2017 мың жылы геноцид деп атаған болатынбыз себебі қолымызда мыңғырған қалың мәлімет дәлел фактілер тұр ғой енді сол дәлел фактілер әлем қауымдастығын мойындатып дүние жүзінің осындай алпауыт елдерін мойындатып отыр бұл енді жағымды жаңалық жалпы біз ол бір қытайды шексіз құдірет иесі деп білмейміз құдайдан құдіретті ештеңе жоқ дүние жүзінде қаншама алпауыт империялар болды қаншама қаһарлы патшалар өтті құдай қалаған сәтінде тасталқан болады бірақ сол құдай қалаған сәтінде деп қарекетсіз жатпау керек біз қарекетімізді істедік амалын жасадық максимал өз ең соңғы күшіміз қалғанша күресеміз алда тақ күресеміз бірақ мынау үлкен нәтиже өте үлкен нәтиже жалпы осы қытай геноцидіне қарсы тұрған бізді қолдаған қуаттаған ілескен бізге дәлел фактілерді берген соны жариялаған әлеуметтік желді бөліскен аудармаға көмектескен бүкіл біздің ісімізді барлық қырынан жан жағынан қаржымен ақыл ойымен парасатымен еңбегімен саусағымен тілімен жүрісімен малымен қолдаған барша азаматқа құдай тағала мәртебе берсін екі әлемде еңселерін биік жүзін жарық мәртебелерін үстем қылсын күрес әл жалғасады қытай империясы тасталқан болады қытай бүгінгі 2021 жылғы қытай анау 90 жылдардағы совет одағынан құдіретті емес дәл сол кездегі совет одағы дүниедегі америкадан кейінгі екінші алпауыт ел болған қаржысы қандай қуатты болған дүние экономикасын ықпал еткен мұнайды шеңгелдеп қолын ұстап отырған қаруы қалай еді америкадан басқа советке тең келетін ел болмаған сол кезде сол совет одағы тас болды бір ақ күнде енді қазір мынау қытайды құтыртып отырған оның ұрдап жырдаған жан жақтан ұрдаған техника технологиялары екіншіден мынау қаржысы ұзақ жыл бұл арамзадар бүкіл адамзатты жаңағы алақанында ұстайтындай қаржы жиған енді бүкіл адамзат болып қытайға қарсы одақ күшейіп келе жатыр бұл жақсы жаңалық қазақтар тоқтамайық қытайға қарсы күресімізді жалғастырайық қытай тасталқан болғанда сол қытайдың құлы болған қытайдың ит аяғынан ішкендердің барлығы да тас талқан болады құдай тағала бізді сол күнді көруге жазсын несіп қылсын сол күн келгенде қытай үшін жұмыс істеген қытайшылдардың барлығын дерлік халықаралық сотта жазалаймыз ал өліп қалса көрінен суырып алып сатқындар моласы деген мола соғып бүкіл ұрпақ қиямет қайымға дейін оларды қарғап өтетіндей түкіріп өтетіндей қып бүкіл қазақ жерінде екінші сатқын тумайтындай қылып екі де үш ғасыр қазақтар сатқындарын жазалай алған жоқ соны нүкте қойып қазақ даласынан қазақ халқынан екінші сатқын шықпайтындай қылып тұрып жазалаймыз сол күн келе жатыр қазаққа үлкен жақсылық келе жатыр үлкен жақсылық келе жатыр құрметпен серікжан біләшұлы